әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Қандай түрлері бар? Асықтың? Иә, асықтың қандай түрлері бар? Жай асық, кеней. Сосын? Сосын сақа. Ал сақаның қандай түрлері бар? Сақаның білмедік. Алтын сақа болады екен. Рас па? Рас. Мен сендерге ертегісін айтып берейін. Кім біледі алтын сақа деген ертегіні? Мен білемін. Онда мен жартысына дейін айтайын, ал сен соңын айт, жарай ма? Жарайды. Өткен заманда бір бай болыпты. Ол бір перзентке зар болыпты. Зарға жүріп перзентті болыпты. Бай бір күні жылқысын суара көлге келсе, көлдің ішінде бір қып-қызыл өкпе жүзіп жүр екен. Байдың айдап келген жылқылары көлдегі жүзіп жүрген өкпеден үркіп суға жуымайды. Әлгі жерде бай жылқыларын қанша айдаса да суға жаба алмайды. Сол кезде бай тұрып өкпені құрықпен түртіп көреді. Өкпе суға батып кетіп, әлден уақыттан соң жалмауыз кемпір болып судан шығады да, байдың жағасынан ала кетеді. Бай көзі алаққандай болып кетеді. Бай қорыққанынан, «Ат басындай алтын берейін, қоя бер» дейді. Жалмауыз кемпір жібермейді. «Осы жылқыларымның бәрін берейін, қоя бер» дейді. Кемпір көнбейді. Бай сасқанынан, «Енді не берейін» дейді. Кемпір, «Өзіңнің жалғыз балаңды бер, жіберейін» дейді. Бай өзінің жалғыз баласын бермек болады. Кемпір байды қоя береді. Сол кезде кемпір байға, «Балаңды қай жерде бересің» дейді. Бай, «Ертең көшемін, баламның алтын сақасын жұртта тастап кетемін. Сен сол сақаның жанында отырасың» дейді. Бай кемпірге уәдесін беріп, жылқыларын айдап кетіп қалады. Келесі күні бай баласының сақасын ұмыттырып жұртқа тастап кетеді. Ауыл жаңа қонысқа көшеді. Бала асық ойнайын десе, сақасы жоқ. Бала алтын сақасын жоқтап жылайды. Сол кезде әкесі, кеше көшіп жүргенде жұртта қалып қалыпты, барып алып келе ғой дейді. Бала бармақшы болатты әкесінен. Әке, қайтайға мініп барайын дейді. Бай, жылқышыдан сұрап мін дейді. Бала жылқышыға келеді. Құрығыңды құрылдатып, жүгеніңді сырылдатып, жылқыға бар. Қайтай бетіне қараса, соны мін дейді жылқышы. Бала құрығын құрылдатып, жүгенін сырылдатып жылқыға келсе, шеттегі бір қотыртай балыға қарай қалады. Бала сол қотыртайды алып жүген дейді. Жүген деген кезінде тайдың қотыры жазылады. Үстіне тоқым салғанда құнан болады. Үстіне ер салғанда дөнен болады. Айылын тартқанда бесті ат болады. Үстіне қарғып мінгенде тұлпар болып, көзді ашып жұмғанша жұртқа жетеді. Бала жұртқа келсе, сақасы кемпірдің жанында жатыр екен. Сол кезде бала кемпірге, «Әже, сақамды алып берші» дейді. Сол кезде кемпір балаға, «Балам, өзің түсіп ал, мен кәріліктен тұрсам отыра алмаймын, отырсам тұра алмаймын» дейді. Сол кезде бала, «Мен жастықтан түссем міне алмаймын, мінсем түсе алмаймын» дейді. Сол кезде тай жалмауыз кемпірдің жанына жата қалады. Бала үзеңгіден аяғын суырмай, сақаны іліп алады. Тай тұра қашады, кемпір тұра қуады. Кемпір оларды қуып жете алмағасын, бір түсін жұлып алып, тайдың аяғына лақтырып жібергенде тайдың бір аяғы жұлынып түседі. Тай үш аяғымен жеткізбейді. Кемпір тағы бір түсін жұлып алып, лақтырып жібергенде тайдың тағы бір аяғы жұлынып түседі. Ал енді сен айта ғой. Тай екі аяғымен шауып бара жатып, жолында бір бәйтерекке кез болады. Тай әлсірейін дейді. Бала терек жанына барай бергенде, тайынан секіріп түсіп, бәйтеректің басына шығып кетеді. Жалмауыз кемпір бәйтеректің түбін кешке дейін қазады. Сол кезде бір қызыл түлкі келеді де кемпірге, «Шеше, шаршаған шығарсың, кетпеніңді маған бері тұр,
мен қазайын, сен ұйықтап демал дейді. Кемпір кетпенін түлкіге беріп, өзі ұйқыға кіріседі. Түлкі тісті суға атады да, шұңқырды бітіп, өзі қашып кетеді. Кемпір тұрса, түлкі де жоқ, тісі де жоқ. Кемпір тағы бір тісін суырып алып, кетпен қылып қаза бастайды. Сонда тағы бір түлкі келіп, шеше, кетпеніңді маған бере тұр, мен қазайын дейді. Кемпір түлкіге, мен кетпенді алып, қашып кетесің ғой дейді. Сонда түлкі, ол қырдың қызыл түлкісі, ал мен сайдың ақ түлкісімін. Баяғыда бұл баланың әкесі аңаулап жүріп, мені соға жазаған болатын. Бұл балада менің кегім бар дейді. Кемпір түлкінің сөзіне сеніп, кетпенін беріп, өзі ұйқыға жатады. Түлкі тағы да кетпенді суға лақтырып жібереді де, шұңқырды бітеп, өзі қашып кетеді. Кемпір тұра қалса, тағы да түлкі де жоқ, кетпені де жоқ. Ойбай-ай, алдаған екен ғой, деп кемпір тағы бір тісін суырып, кетпен қылып қаза бастайды. Сол кезде аузын ашып қараса, бірақ тісі қалыпты. Бір мезгілде баланың төбесінен бір топ қарғалар ұшады. Бала қарғаларға. Ау қарғалар, қарғалар, қанатымен жорғалар, жайлаудағы бес төбетіме хабар айта кет. Мені жалмауыз кемпірден арашалап алсын дейді. Қарғалар қарқ-қарқ етіп ұшып кетеді. Бір кезде бір топ еректер де ұшады. Бала оларға да тапсырады. Еректер де үндемей ұшып кетеді. Бір мезгілде бір қарлығаш бәйтеректің төбесінен әрлі-берлі ұшып жүреді де, баланың төбесіне кеп қонады. Бала оған да тапсырады. Кезінде ұя салған қарлығаштың балапандарына бала тимей, оларды өсіріп жіберген екен. Сондықтан бала мен қарлығаш дос екен. Қарлығаш тапсырғанын төбеттеріне айтып барады. Пәлен жердегі бәйтеректің үстінде бір бала тұр дейді қарлығаш баланың төбеттеріне. Мұны ести салған төбеттер шапқаннан шауып отырып бәйтерекке келеді. Сол кезде бәйтеректе құлайды. Төбеттер жалмауыз кемпірдің қолын қол, бұтын бұт қылып талап тастайды. Бала жалмауыз кемпірден аман сау құтылып, төбеттеріне кезек-кезек мініп үйіне жетеді. Баласын көрген әке-шешесі ағайын туыстарын жинап, үлкен той жасайды. Тамаша екен. Күшті. Сонда алтын сақаның жайы не болды? Алтын сақасын сосын алып кеткен болар. Шіркін, менің де алтын сақам болса ғой.